Фотоаппарат әлі пайда бола қоймаған заманда тігіншілер мен дизайнерлердің жұмысын жеңілдеткен не? Әрине фэшн иллюстрациялар. Дайын киім сызбалары әр келген клиентке киімді тігіп көрсетпес үшін таптырмас әдіс. Фэшн иллюстратор мен дизайнер бір мамандығы емес екенін ескерсек, ерте кезеңдегі киім эскиздерін сән иллюстрацияларының алғашқы даму сатысы деуге болады. Бұрынғы заманда бұны жаңағы фото суреттердің орнына қолданылған, яғни портретті салу арқылы содан бастап осылай дамып келе жатыр. Ал қазіргі таңда көбінесе бұны клиенттермен жұмыс істеген кезде, мысалға адамдармен жұмыс істеп, визуально жаңағы адамның көзіне көретіндей қандай матадан деген сияқты, және қалай, қандай фасон, қандай дизайн, соны адамға көрсету үшін осы суретті фэшн иллюстрацияны қолданған. Қазір өзіндік қолтаңбасы бар сән иллюстраторларына жарнама агенттіктері сән үйлер мен редакциялар тарапынан сұраныс жоғары. Альберт Эйнштейн қиял білім ненде маңызды дейді. Дегенмен қиялдағыны қағазға түсіру үшін суретшілерде терең түсінік қалыптасу керек. Ал біздің елде бұл сала өзінің даму кезеңін бастағанына көп бола қойған жоқ. Өмірде қыз бала жаңағы бойы соншалықты ұзын болмаса да, енді табиғатының жаратылысы әртүрлі, ал жаңа фэшн иллюстрация салған кезде аяқты екі есе үлкейтеді, ұзын қылып салады. Соны визуально көзге көргенге мысалға ұзын қылып салады. Яғни бұл деген сөз не? Дизайнердің шығарған киімін жаңағы салынған сурет сата білу керек. Яғни жаңағы мысалға сән көрсетілімде модель сататын болса, қағазда салынған сурет арқылы матаның жұқалығын, жұмсақтығын, қаттылығын беруге болады. Фэшн иллюстрацияда белгілі бір тақырыпты таңдап алып, соны жан-жақты зерттеу маңызды. Бүгінде сән суретшілері қоғамдық өмірге кіргіп кеткен әлеуметтік тақырып элементтерін өз туындыларына қосуға тырысады. Идея мен сезімді сан алуан бояу арқылы жеткізеді. Технологияның дамуы қазіргі иллюстраторлардың қылқаламнан бас тартып компьютерлік графикаға көшуіне мүмкіндік берді. Дегенмен екі әдістің де өзіндік артықшылықтары жетерлік. Геометриялық бұрышын шығару арқылы біз сурет салу барысында оның матаның сондай қатты пішімін ұстайтын мата екенін бере аламыз. Жібек маталарды көбінесе акварель деп жатамыз. Жаңағы акварельмен карандаштар болады, арнайы бояулар болады. Солар арқылы керемет шығаруға болады жібек матаны. Ал егер де тоқыма матаны алатын болсақ, мысалға сол акварельді, сол карандаштарды қолданып, сыртынан тоқма жіптің жаңағы суреттерін беру арқылы, және оның сызықтарын беру арқылы оның қоюлығын, яғни әрі жұмсақтығын беру. Фэшн иллюстрациялардың фотосуреттерден айтарлықтай айырмашылығы жоқ. Екеуі де сән әлеміндегі жарнама үшін қызмет етеді. Дегенмен таспадағы сурет фотографтың көзқарасынан хабар берсе, қағазға салынған туынды иллюстратордың немесе дизайнердің қиялымен таным көкжиегін көрсетеді.